Сарағаштағы тұрғындардың тығыз қоныстанған тұрағы осы Түркістан учаскесі. Мұнда энергетиктер арнайы оқшауланған жаңа желілерді тартып жатыр. Ол электр қуатының сөніп қалмауына септігін тегізіп, қауіпсіздікті арттырады. Жаңа линия біткеннен соң, артынша абонеріне басталынады, үйлерге қарай кабелді тартылады. Онымен бірге, сонымен қатар ескі линияларда демонтаж жасалынады. Ұзындығы 12 шақырымдық сымды тарту үшін 450-ден астам темір бетонды бағана орнатылған. Енді 650 абонент алаңсыз күн кешеміз деп отыр. Соседние улицы мы уже видели, это год происходит, очень хорошо. Бізге көршілес көшеге былтыр оқшауланған желі жүргізілген. Содан бері оларда шам сөнбейді. Енді біздегі ескі сымдарды да оқшауланған желіге ауыстырып жатыр. Мұндағы бригадаға алғысымыз шексіз. Үш күн ішінде бағана мен желіні тартып қойды. Ал аудан аумағында атқарып жатқан шаруа бұдан да ауқымды. Энергетиктер 34 шақырымды құрайтын кернеуі әртүрлі әуе желілерін тартып жатыр. Бұл үшін 1100-ге жуық бағана тартып қойған. Оған қоса 5 трансформаторды толықтай жаңартыпты. Ал бір қосалқы станцияның қуаттылығы 2500-ден 4000 киловольт амперге арттырылған. Бүгінгі таңда 2 бригад жұмыс істеп жатыр. Әр бригадта 10 адамнан 5-5 техникадан бөлінген. Ол автокран, ямабур, манипулятор деген техникаларымыз 10 адамнан жұмыс істеп жатыр. Келес ауылдық округінде де келелі тірліктер көп. Бүгіннің өзінде 31 шақырым желі жаңартылып бітті. Оның 17 шақырымы арнайы оқшауланған желі. Бұған қоса 9 трансформатор ауыстырылмақшы. Бүгін таңға қазір фидер коммуна пацанс абай базардан жалпы ұзындығы 3350 метр электр желісі күрделі реконструкциядан өтіп жатыр. Оларда 79 столба ауыстырылып жатыр бетонды. Ағаш столбалардың қорғандағы қалып кеткен столбалар сатта шығарып линияларын толықтай жөндеуден өткізіп жатырмыз. Осылайша Сарағаштағы салмағы басым бұл тірліктер алдағы 42 айында тәмамдалмақшы. Одандағы қалың қауым қауіпсіздік пен сапаның арта түсетініне сенімді. Мақсат Жақсыбайұлы, Талғат Әбдінәбиев, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.